Бурабай кентінің бұрынғы әкімі ауыр соққыдан кейін көз жұмды. Зеленый Бор елді мекенінде Шыңғысхан Темірбековті біреулер темірмен аяусыз ұрып кеткен. Күдікті ұсталды, оған бастапқыда адам денсаулығына қасақана зиян келтірді деген айып тағылды. Алайда Темірбеков қайтыс болғаннан кейін қылмыстық іс басқа санатқа ауыстырылды. Оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Марқұм Бурабай кентінің әкімі болып 2015-2017 жылдары қызмет атқарған. 30 мая в связи со смертью потерпевшего уголовное дело было переквалифицировано на статью 106. Ол кісінің өлімінен кейін іс қылмыстық кодекстің 166 бабы 3-ші тармағына, яғни абайсызда жәбірленушінің өліміне әкеп соққан денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру дерегіне ауыстырылды. Қазіргі уақытта тергеу жүріп жатыр. Іс департамент басшысының бақылауында.